Елордада қамқор әлеуметтік қызмет көрсету орталығының бастамасымен бірлігім алтын қазынаматты қолөнер көрмесі өтті. Көпшілікке тігін, көркем сурет, ағаштан жасалған ыдыстар, ғимарат пішіндері мен мүсіндері таныстырылды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың еңбек терапиясында жасаған туындыларын көпшіліктің тамашалауы олардың шығармашылығын шыңдайды дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі шарада қамқор қызметі көрсету әлеуметтік орталығында біздің қызмет алушылардың қолынан келетін нәрселері не істей алатыны, негізі психоневрология көбісі ойлайды ғой, дәрі-дәрмек ішіп палатада жатады деп. Біздің орталықта ондай емес, осындай бұйымдар жасайды, спортқа қатысады, мысалы би билеп, өлең айтады.